Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз. Эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге 13-ші маусымға арналған қаламыздағы мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Асқазан ішек жолдарын тексеруге қорқып жүрсіз бе? Ондай болса, сізге Сенім клиникасы мұндай тексерісті наркоз арқылы өтуді ұсынады. Клиникада тексерістен өткен дәрі-дәрмектер қызметтен соң демалатын арнайы бөлме бар. Барлық қызметті тәжірибелі дәрігер көрсетеді. Толық ақпарат үшін 53-00-53 номеріне хабарласыңыз. 1978 жылы құрылған Әлия би ансамблі биыл 40 жылдығын тойлайды. Соған арнап ұжым гала-концертін ұйымдастыруда. Тегін өтетін өнер кеші 15 маусымда сағат 20:00-де басталады. Қаламыздың тұрғындарын және қонақтарын 15-нен 16 маусым аралығында Астана қаласының 20 жылдығы рухани жаңғыру бағдарламасына орай жерлесіміз көптеген белгілі әндердің авторы, композитор, құрмет орденінің иегері Бейбіт Оралының әндерін орындаушыларды халықаралық елім менің ән байқауына шақырады. Өтетін орны өнер орталығы, кірі тегін. Байқауға Болгария, Ресей, Украина, Қырғызстан және тағы басқа елдердің азаматтары қатысады. Ақтөбе облысының сыртқы байланыстар және туризм басқармасы Ақтөбе облысының туристік әлеуетін насихаттау мақсатында облыстық визит Ақтөбе туристік видео байқауын жариялайды. Бейнероликте облыстың негізгі танымал объектілері, демалыс орындары мен ойын-сауық кешендері көрсетілуі қажет. Бейнеролик креативті және тартымды болуы тиіс. Байқаудың ережесі визит ақтөбе.кз сайтында көруге танысуға болады. Өтініш қабылдау мерзімі 2018 жылдың 10 мамыры мен 10 тамызы аралығында қабылданады. Назарларыңызға 14 маусымға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 27, түнде 15 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Алғада сынап бағанасы күнді 27 градусқа дейін жылы, түнде 15 градусы көрсетеді. Күн болтты. Хромтау ауданында ауа райы күнді 25, түнде сынап бағанасы 15 градусқа дейін жылы, күн болтты. Бадамшада сынап бағанасы күнді 25, түнде 15 градусқа дейін көтерілет. Аздап күн болтты. Алшалқар ауданында сынап бағанасы күнді 28 градусы көрсетсе, түнде 14 градусқа дейін жылы, күн ашық. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер де сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Утеулин Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53-00-53 номеріне хабарласып біле аласыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Көріскенше, күн жақсы. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.